дейтін. Ауыр сөз айтпаңыз, себебі сіз татуласасыз, ал сөз жүректе қалады. Жанымызға жақын жандардың көңілін қалдырмай, жылы сөзбен тәтті естеліктер сыйлауға тырысайық. Әр қашанда жақсы көретін жандарыңызды бағалаңыз. Жандос Қаржаубай келесі кезекте әдемі өз әнімен. Оқуға әуестігің азайса, кел балалар оқулық бағдарламасын тыңда. Бақытпен қиыншылық. Себебі бақытқа жету жолында сіз кез келген қиыншылықты жеңуге дайын болу керексіз. Әрине, бұл жерде махаббат күш беруші басты рөлді келейтін де бар еді. Оның кесін келмейді. Сәл бөгеліп тұрып. Қалеке, сізге барсам бе деп кейініп жатыр ем. Уақытыңыз бола ма бүгін? Денсаулығыңыз қалай деді ұяңым мен. Денсаулық жақсы Жүсіпбек. Анадағы отырыс есіңде ме? Есімде есімде Қалеке. Мұхаңның әнге деген ықыласын бұрыннан да білем ғой. Бірақ ол кісінің солдың кілтипаты, тебіренісі қалай ұмытылады. Бұл ән шіркінді есін тауып тыңдатқанға ежетсін. Ол көбіне қолымыздан келе бермейді. Осы жағына көп бас қатады. Өзінің романында Біржанның Абай ауылына келетін жері, Абайдың оны тыңдауы қандай керек. Мұқаңды біздің заманның Абайы ма деп қаламын. Мұқаң сүйетін әндерге бойлау, ол бір өмірдің ғажап сәтін елестету, сұлулық дүниесіне бойлау, ләззәтін сезім. Күздің дәл сол бір салқын кешінде келісіп отырмыз. Қазір қаз қалпында көз алдымда тұр. Сол кеш, сол әндер бәрі бәрі есімде. Содан бер жан сарайымды сарыарқаның жұпарым. Бір қиялдың ұшығына жете алар емеспін. Мен Абай әндеріне таңым. Ой, Жүсіпбек ай, бұл қалай болды сонда? Солғын жеңгең екеуміз босқа табанған екеміз ғой. Азу қазы қарта жал жайға шылқыған жұрт іше алмай, жей алмай кетеді екен де, оны сол мезетте ұмытып, пайдағы бір қиял деймен-емене кетеді екен ғой өзді өзімен. О, пәни жалған, бұл заман не боп барады түге, а? Күлкінің өзіне ұстамды Жүсіпбек шыдай алмады бұл сөзге, көзінен жас аққанша күліп. Шынында мен негізгісін ұмытыппын Қалеке. Оны ептеп қайта еске түсіруге әбден болады. Алдымда әдемі қазы жатыр. Жалғызсырап отырмын. Ендігәрі жегенің есіңнен шықпайтындай болсын, келе ғой Жүсіпбек. Кел қазір деп Қалибек мырс-мырс күлді. Онда мен міне шықтым Қалеке. Мен алып кетейін Жүсіпбек. Сәл сабыр, сәл сабыр. Домбыраңды да қой. Трубкаң тастама. Маған сегіз аяқ керек. Сегіз аяқ. Маған қазы керек. Болады Жүсіпбек, болады. Онда сізге сегіз аяқты бердім. Тыңдаңыз. Жүсіпбек сол күлген қалпы трубканы стол үстіне қоя салды да, қабырғаға сүйеу тұрған домбырасын алды. Ду-ду қалың топтың ішінен суырылып шыққан, арқасы бар ақындай серпіліс бар өзінде бір уытты сезім кернеді жүрегіне. Асау желік шыдатпады білем, қайнап, тасып, шалтып кетті. Қызыл қоңыр домбырасы кеудесіне қатты қысқан күйі сегіз аяқты ә дегеннен сан қылдатып әкетті.